Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш коронавирус пандемиясынан зардап шеккен өскелең ұрпақ үшін алаңдаушылық білдіріп, әлем елдеріне жаңа оқу жылында мектептерді ашу керек деп кеңес беріп отыр. Ұйым басшысының айтуынша, бүгінде жаһанның 160 елінен шамамен 1 миллиард оқушы эпидемиологиялық ахуалға байланысты мектепке бармай қалды. Бұған қоса 40 миллионнан астам бала мектепке дейінгі даярлық білімінен де құр қалған. Гутерреш бұл өз кезегінде білім алу жүйесінде үлкен олқылықтарға келіп, әлеуметтік теңсіздік тудыруы мүмкін деп дабыл қағады. Айта кетейік, онсызда пандемия басталмай тұрып 250 миллион баланың білім алатын мүмкіндігі болмаған. Жалпы бүгінде жер жаһанды жайлаған коронавирус індетінен 18 миллионнан астам адам шалдықты. Оның 700 мыңға жуығы кесел құрбаны болды. Мүмкіндігі шектеулі, әлеуметтік әл-ауқаты төмен, және босқындардың балалары білім ала алмай қалуы мүмкін. Тіпті қашықтан оқу мүмкіндігі бар оқушылардың да сапалы білім алуына бірнеше жағдайлар әсер етеді. Бұл жағдайдан өскелең ұрпақ зардап шегуі мүмкін.